Қонысы сөзі қарапалық тіліне аударғанда қандай мағына білдіреді? Менің ойымша қонысы деген қоныс, үй, соның қонысы, соның үйі. Бірі мұнысқа, екіншісі бір қонысы келіп тұрып, қошы келіп тұрып деген сияқты бір не сияқты? Суреттеу сондай сияқты қонысы. Қонысы деген сөзге ұқсамай ма біздің? Ол не мағына береді? Бізде анау мусор дегенді білдіретін бар. Қоқыс па? Қонысы дейтін бар ғой. Ол емес па? Ол да мүмкін дұрыс нұсқа болуы мүмкін. Аға не кішілер сенбей ақ қойыңыз, бота айтқан маған ішінде вообще етістік деп ойлаған заттар сын есім болып кетуі мүмкін. Бірақ бір түс сияқты ғой, иә, бір бәле болуы мүмкін бұл, любой зат бір бәле. Қарақалпақтар мына түсінеміз ғой, қоңсы деп нені айтуы мүмкін олар? Бізде қоңсы деген үйі, үй дейік, немесе оларда там деуі мүмкін ғой. Үй немесе сенің бағана мусор, қайсысы? Үй дей беріңші, мен ответственность алғым келіп тұрған жоқ, жауапкершілікке қалғым келіп тұрған жоқ, аға тоғырса өзіңіз кінә. Жақсы, мен ал жарайды, қоныс, үй, жай деп ойлаймын енді. Дұрыс омрик. Көрші, блин, как біз жақын болдық қой, а? Қонысты қасындағы. Ну бірақ біз жақын болдық қой. Мынасы подсказка демейсің ба, алып келмейсің қоныс. Қатты мынау сен екінші қаттылық жүрдің ғой деймін иә, дірілдеп кеттік қой. Аға сізге сүйіп қалдым ба? Жоқ, қонысы көрші көметі көрмейміз, жақын болдық, көрдіңіздер ғой. Қоныс деді үй, тұрғын жай, примерно сол районда жүрдік қой негізі. Қонысы айтпайсың ба, көмектеспейсің ба?